Бізгеде мәліметтер. Өскеменде Қазақстан біздің ортақ үйіміз эко акциясы өтті. Шараға 60-қа жуық ерікті қатысты. Акциясында Кемежай шағын ауданында орналасқан Жақыпбек Малдыбаев ескерткішінің айналасы жол жиегі сол маңдағы бұлақ қоқыстан тазартылды. Шара қоғамның экологиялық даму орталығы бірлестігінің ұйымдастыруымен және Қазақстан қайта өндірушілер қауымдастығының басқарма төрағасы Батырбек Әубәкіровтің қолдауымен жүзеге асты. Біздің қауымдастыққа 60-қа жуық зауыт, қаптама өндірушілер және қайталама шикізатты қайта өңдеу зауыты кіреді. Олардың ішінде түрлі қалдықтарды және шыны өңдейтін зауыт бар. Бұл шара өз жалғасын табатын болса, Өскемен қаласы мен Шығыс Қазақстан облысымен ұзақ мерзімді ынтымақтастықты жалғастырамыз деген ойдамын. Ал бүгін жиналған қоқысты түгелдей зауытқа алып кетеміз. Бұл бастаманың мақсаты экологиялық мәдениет деңгейін арттыру, тұрғындардың әсіресе жастардың табиғатқа деген сүйіспеншілігін ояту дейді. Қоғамдық экологиялық даму орталығы бірлестігінің басшысы Танир Яссы. Осындай сенбіліктер арқылы жастарды қоршаған ортаны қорғауға шақырамыз. Бұл сенбілік соның дәлелі. Осындай шараны ұйымдастыруға қолдау көрсеткен қалалық әкімдікке, жастар ресурстық орталығына алғыс айтамын. Жастармен бірге осындай шараларды өткізу арқылы оларға үлгі бола аламыз. Жалпы біздің осы волонтерствоға келген мақсатымыз, біз өзіміздің еліміз, бұл өзіміздің Қазақстанымыз болған соң біз оның таза болуына біз ықпал етуіміз керек. Шара қатысушылары қажетті құрал жабдықпен қамтылды. Дильназ Еркінбекова, Мадияр Қабидеш, Алтай ақпарат.